Орал қаласындағы көктемен бері жабық тұрған бассейндер жұмыс істеуге сақадай сай. Бірінші кезекте облыс пен еліміздің құрама командасындағы спортшылар жаттығуларға кіріседі. Сонымен қатар театрлар, діни нысандар мен жаттығу залдары жұмыстарын бастайды. Әріптесім Ақмарал Есімханова тарқатады. Оралдағы балалар мен жасөспірімдерге арналған бассейн 16 жыл бұрын ашылды. Өткен жылы мұнда күрделі жөндеу басталған еді. Жөндеу аяқталысымен спорт нысаны карантинге жабылды. 5 ай бойы 1000 текше метрлік бассейннің жұмысы тоқтап тұрды, бірақ қайта іске қосылуға дайын болды. Бұл орның ашылуын 400 жас жүзуші күтіп жүр. Біздер суды бір орында сол қалпында ұстау үшін бассейннің жұмысы жүріп тұрды. Мына циркуляция, химиогендер бәрі қосылып тұрды уақытылы. Он тоқтап тұрған болсақ, ол су бұзылып кетеді. 25-16 размеры. Ол енді кішкене стандартқа келмейді, деген стандарт 50 метр болу керек. Бірақ бізде бары қазір осы, осымен балдарымыз бізде дайындалып, осы бассейнінде бізде Қазақстан Республикасы чемпиондары шығып отыр. Бүгінгі таңда біздің 12 баламыз Қазақстан Республикасы құрама командасының мүшесі болып отыр. Ал оқушылар сарайының жанындағы бассейнде 7 және 16 жас аралығындағы 300 бала жаттығады. Жаттықтырушылар жаңа жұмыс кестесін әзірлеп жатыр. Себебі жаттығу барысы санитарлық нормаларға сәйкес болуы тиіс. Жаттығу барысында жүзушілер арасындағы 5 метрлік қашықтық сақталуы шарт. Спорттың ең алғашқы түрі ол бассейн. Бассейн манағы дене бұлшықеттерін, омыртқа буындарының, балдарының қазіргі уақытта бүкірейіп, мана тік жүруіне бәріне осы бассейн жақсы. Ең жақсы спорттың бірі осы бассейн. Самбо, дзюдо мен күрес секцияларында әзірге 30 спортшыдан құралған топтар жаттығады. Хабаратқа кірген бойда балалардың температурасы тексеріліп, қолдары антисептикалық құралдармен өңделеді. Ал зал ішінде сағат сайын ылғалды тазалық жұмыстары жүргізіледі. Қазір 30 адамнан артық қабылдамаймыз. Жаттығуды бөліп жасап жатыр. Қазір мына айтқан антисептик, мына температура өлшеп, қатаң тәртіпте жасалып жатыр. Балалардың арақашықтарын сақтап, осындай бағытта жасап жатыр. Енді келесі аптада енді үлкен кішкентай балалар келеді. Оларға да осындай талаптар қойылады. Енді балаларды бөліп жаттығамыз. Карантиндік режимнің жеңілдеуі аясында мешіттер де ашылады. Әзірге күнделікті жалпы және жұма намаздары өткізілмейді. Осы күндері имамдар азан шақыру, неке қию сияқты рәсімдерді жүргізе бастайды. Имаммен жамағат болып намаз оқылмайды. 5 уақыт намаз оқылмаған өз алдына және жұма намазына да әлі рұқсат толық болған жоқ. Жеке келген адамдарды, біз жаңағындай талаптар сақтай отырып келген адамдарды кіргізетін боламыз. Және олардың қойылатын өзінің шарттары бар. Шамамен айтқан кезде әрбір кірген адам, мысалы 15 минутын артық отырмау, кірген адамдардың арасында 2 метрлік жоқ деген 2 метр арақашықтық міндетті түрде сақтау, мешіттің іші болса да бетпердені міндетті түрде қолдану. Бүгінгі күнге дейін аймақта 6000-нан астам адам ауыр індеттен айықты. Коронавирустық инфекцияны жұқтыру өсімі тәулігіне 10 адамды құрап отыр. Ақмарал Есімханова, Ботагөз Базарбаева, Болат Жарылғазов және Қанат Махмұтов, хабар 24, Орал.